Амангелді Аягул Сабыржан қызы. Батыс Қазақстан облысы, Шыңғырлау ауданы, Лұқпан Қылышев атындағы орта жалпы білім беретін мектебінің 2 А сынып оқушысы. Жетекшім Төкенова Алмагүл Абаевна. Абай Құнанбаев. Қыз. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыры мылқау танымас, тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар, кәрі ұйқыдан қыс келіп, әлек салды. Ұшпадай бөркін киген құшыр айтып, аяз бенен құзарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіксе қар жауып мазаңды алды. Борандай бұрқ сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда жайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай сырт айналды. Қар тепкенге қажымас қайган жылқы, титығы құруына тез тақалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым, қор қылма итке малды.